Қарағанды облысында көмірге қол жетпей жатқан жұрт әлі күнге дейін ұзын сонар кезектерде тұр. Осы отынды тиеп әкететін жүк көліктерінің жүргізушілері мұны бағаны қолдан өсірудің амалын жасап жатқан өндірушілерді кінәлайды. Ал биліктегілер өңірде көмір тапшылығы мүлде жоқ деп отыр. Тек көмір өндіретін орындар отынды таратып үлгере алмай жатыр екен. Екі аптадан бері жұртты дүрліктірген мәселе бүгін Астанада айтылды. Премьер-министрден осы дүрбелең үшін Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов сөз естіді. Мынау Қарағанды облысындағы көмір өндіретін мекемелердің маңындағы соңғы бірнеше күн бойы тұрған кезекпен кептеліс. Көмір алам деп келгендердің алды 10, арты 3 күннен бері жатыр мұнда. Осындай ашынған елдің жанайқайы жазылған бейне таспалар қазір желдей тарап жатыр. Мұны Астанадағылар да көрсе керек. Угольная область, угольный край. Көмір өндірілетін облыс көмірдің отаны, ал оның кезегінде көліктер бірнеше шақырымдаған жерде қаңтарылып тұр. Жылу маусымына дайынбыз дегендеріңіз осы ма? Ерлан Жақанұлы, мұның себебі не? Қарағанды облысының басшылығы өңірде көмір тапшылығы жоқ деген оған деген сұраныс артып кеткен дегеннен танар емес. Ауа температурасы жылдағыдан бір айға ерте суытқасын, қысқа дайын емес жұрт жаппай көмір іздей бастаған. Салдарынан дүрліккен жүргізушілердің шақырымдаған кезектерде тұруын алып келіпті. Жүргізушілердің айтуынша елді сарғайтқан кезек бағаның өсуіне әкеліп отыр. Себебі көмір тасымалын жасап жүріп алтын уақыт жоғалса жүктің құны да өседі. Келеміз мұнда 3 сутка 4 сутка тұрамыз. Кейде мына шет жақтан келген балалар бар, мына Астана, мына Қызылорда жақтан. Олар әше бір жұма жатқан осы жерде. Суткасына рейс алып кететінбіз. Каждый суткада рейс кіргізіп отыратын. А қазір мында міне 4 күнде 3 күнде бір рейс. Қазір өзі дистоплива бәрі қымбаттап отыр. Бізге онда өзі не жоқ, резон жоқ бұндай. Ал Қарағанды билігі бұл жанталасты жөнге келтіру үшін көмір өндірушілермен келісімге келдік деп отыр. Енді алдындағы көліктерді жүктеп аттандыру үшін мекемелер тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Шенділер осы арқылы көмірге қатысты қарбаласты жоямыз деп отыр. Айтуларынша, кезек болмаса тоннасына 20 мың теңгеге дейін шарықтап кеткен бағаның да түсуі ғажап емес. Саят Сабал, Николай Колесниченко, КТК, Қарағандыдан.